Сәлем достар! Бүгін сіздермен өзімнің ең сүйікті Наполеон рецебімен бөліскім келіп тұр. Наполеонның қытырлақ, бірақ жұмсақ, ауызда еритін, кремі нағыз балмұздақ секілді дәмді болатын рецептін құпиясын ашатын боламын. Видеоны соңына дейін қараңыз. Ең алдымен қайнатпалы кремнен бастаймыз, себебі бұл крем толық суы үшін уақыт керек. Салқын сүтке қант, 2 сарыуыз, жүгері крахмалын қосып, жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін отқа қойып, үздіксіз араластырып тұру арқылы қоюланғанша қайнатамыз. 1 секундқа да тоқтамай қосымша басқа нәрсемен айналыспай, тек осы кремді араластырып тұруымыз керек. Тоқтап қалсақ, асты тез-ақ күйіп кетуі мүмкін. Сол үшін үздіксіз араластырып, міне осылай қоюланған кезде бірден оттан алып тастаймыз. Сіздерде бұлай қатты қою болмау мүмкін, ол дұрыс. Мен шатастырып картоп крахмалын қосып жіберіппін, сол үшін қатты қою болды. Ол дәміне қатты әсер етпейді, бірақ сіздер жүгері крахмалын қолдансаңыздар, бұлай қатты қою болмайды және де сол дұрыс. Бөлек ыдысқа салып, бетін пленка немесе пакет тиіп тұратындай жауып, толық суытамыз. Ол арада қамырын дайындаймыз. Електен өткізілген ұнға тұз қосып, мұздатқыштан шыққан мұздай маргаринді ұнға аунатып, үккіштен өткіземіз. Щедрое лето маргаринін қолдануға кеңес беремін. Өте тез жұмыс жасауымыз керек, себебі май қолдың жылуымен еріп кетпеуі керек. Өте қатты мұздатылған болуы керек. Тез-тез ұнға аунатып отырып, үккіштен толық өткізіп аламыз. Міне осындай май мен ұн араласқан крошка болады. Енді менде мына ыдыста алмалы уксус, оған 1 жұмыртқаның жартысын және мұздай су қосып араластырып, ұн мен майдан жасалған крошкаға құйып, қамырды біріктіреміз. Назар аударыңыз, елемейміз, тек біріктіреміз. Өте тез біріктіруге тырысуымыз керек, себебі май еріп кетпеуі керек. Қамыр қатты суық болады, осылай бір-біріне жабыстырып, отырып қамырды біріктіреміз. Міне осындай қатты қамыр болады және майлар осылай ерімеген болып көрініп тұруы керек. Пакетке салып, мұздатқышқа тағы 30 минутқа салып қоямыз. Содан кейін алып шығып, теңдей 8 бөлікке бөлеміз. Осылай кішкене домалатып алып, бір ғана жаятын қамырды алып қалып, қалғанын қайтадан пакетке салып, мұздатқышқа салып қоямыз. Енді бұл қамырды жайып жатқанда дастарханға аямай ұн себе берсеңіздер болады. Осылай әдемілеп қамырды жайып аламыз. Противенге қағаз төсеудің де қажеті жоқ. Осылай противенді төңкеріп, үстіне жайған қамырды орналастырып, шанышқымен өту де міндетті емес, алдын ала 180 градуста қызып тұрған пешімізде 10-12 минут кішкене қызғарып бастағанша пісіріп аламыз. Міне осындай болып пісіп шығады. Бірден ыстық кезде домалақ формаға кесіп аламыз. Мен 25 диаметрлік табамен өлшеп кесіп алдым. Шетінде қалған корждарды бөлек ыдысқа жинаймыз. Оларды қолмен үгітіп, торттың бетіне, шетіне себетін боламыз. Осылай барлық корждарды пісіріп аламыз. Өте нәзік, қатпарлы, дәмді болып шығады. Енді кремін дайындаймыз. Бөлме температурасында тұрған 82,5% майды миксермен жақсылап, аппақ болғанша миксерлеп алып, сгущенка қосып, тағы жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін ең басында жасалған толық суып тұрған қайнатпалы кремімізді салып, жақсылап миксермен араластырып аламыз. Міне осындай күшті балмұздақ сияқты крем болады. Енді тортты жинаймыз. Әр корждың ішіне 2,5 ас қасық кремнен салып, қасықпен жинаймыз. Бетін, шеттерін лопатамен тегістеп үгітілген коржбен жауып шығамыз.
Үстіне қантты ұнтақ сеуіп, жидектермен әсемдеуге болады. Міне қараңыздаршы, қандай қытырлақ болса да оп-оңай кесіліп жатыр. Дәмін енді айта алмаймын. Дәмі тіл үйіреді ғой. Балмұздақ сияқты сондай дәмді, жүрекке тимейтін нәзік торт болып шығады. Қаншама жасап көрген рецептердің ішіндегі ең сәтті рецепт осы болды. Міндетті түрде жасап көріңіз, сіз де енді Наполеонды тек осы рецептпен жасайтын боласыз. Видеом ұнаса, лайк басып, арнама тіркеліп алыңыз. Ас болсын!